қаланың қымқуыт тіршілігінен жұмыстан шаршаған көпшілік бүгіні спа-салондарға жиі бас сұғады. Бірақ бұл қызмет түрін екінің бірінің қалтасы көтере бермейді. Нарықта құны қандай, бір жылдық абонементті жеңілдікпен алуға бола ма? Бұл бағдарламада осы сұрақтарға жауап табамыз. Таныс болыңыздар. Жұлдыз Мәдиева Астанадағы жеке бизнесін жүргізіп жүрген шағын кәсіп иесі. Бойжеткен үшін денсаулықтан кейін сұлулық екінші орында. Сондықтан өзің күту үшін спа-салондарға тұрақты түрде барамын деп шешті. Мен жеке кәсіпкерлікпен айналысам, және менің көп уақытым менің жұмысыма кетеді. Менің массаж алғым келеді, денсаулық және өзімді күту үшін. Жұлдыз Елордадағы бірқатар спа-салондарға жолығып, ұсыныстарымен танысып, бағаларын бағамдады. Бірақ олар айтқан құн көңілін су сепкендей басты. Жеңілдік болса, бір жылдық абонементті алуға әзір. Кейіпкерімізге 12 айда кемі 30 рет жеңілдікпен келуге мүмкіндік беретін купон қажет. Мен интернет арқылы спа-центрлердің бағасын қарадым. Жылына 30 рет массаж алу үшін 450-500 мыңдай теңге керек. Бағаға сапасы сай спа-салонды көңілде қонды құнға табуға бола ма? Кейіпкеріміз бұл түйткілдің түйінін тарқатып, көмектесер деген үмітпен біздің жобаға хабарласып отыр. Мен 24 кезет арнасының клиент үшін талас бағдарламасына қатысып отырмын. Сіздердің арқасында спа қызметтердің жеңілдікпен алғым келеді. Клиент үшін талас бағдарламасы бұл нарықты бастан аяқ зерттеп саралады. Артық салмақтан арылып, сымбатты жүруді қалайтын көпшілік бұл күні спа-салондардың қызметіне жүгінеді. Орталықта массаж, теріні тазалау, маникюр секілді кешенді бағдарламалар көрсетіледі. Бір сеанс құны кемі 7000 теңгеден басталып, 20000 теңгеге дейін жетеді. Ал кешенді бағдарлама құны 25000 мен 60000 теңгенің аралығында. Уқалау қызметін көрсететін мамандар негізінен арнайы Тайландтан алдырылады. Бұл бір шетінен салонға клиент тартудың бір жолы. Бұл бизнесті бастау үшін орташа 20 миллион теңге қаржы құяды. Көбінің өз-өзін ақтауына 3 жыл қажет. Нарықта орнығып кәсібін дөңгелеткен көпшілік салондардың ай сайынғы табысы 1,5 миллион мен 4 миллион теңгенің аралығында. Жылдық айналым орташа 18 миллион теңге. Бұл ақпараттардың барлығымен клиент үшін талас жобасына қатысушылар бөлісті. Таныс болыңыздар. Астанада бір жыл бұрын ашылған спа орталығының өкілі Зарина Баубекова. Бұл салада жұмыс істегенімізге бір жылдан енді ғана асты. Біз жас компаниямыз. Спа қызметінің бірнеше түрі бар. Мамандарымыз Тайландтан келген. Сонымен қатар косметолог пен нейл-стилистер де қызмет көрсетеді. Мақпал Махметова қандарына бірнеше жыл болған компанияның өкілі. Қала бойынша 3 салонымыз бар және спа бағдарламаларының барлық түрлерін ұсынамыз. Және үшінші қатысушымыз бұл саланың жілігін шағып, майын ішкен мамандардың бірі Айнұр Әлібаева. Біздің компания бұл нарықта біраз жылдан бері жұмыс істеп келеді. Біздің қатысушылар кейіпкерімізге бағасына сапасы сай қызмет көрсетуге дайын, бірақ мүмкіндік клиент үшін таласушылардың тек біреуіне бұйырады. Клиент үшін талас бағдарламасының шарты бойынша қызмет көрсетушілері бір минут ішінде біздің кейіпкерге барынша жеңілдік жасауы тиіс. Естеріңізге сала кетейік, жұлдызға жылына кемі 30 рет кешенді бағдарлама қабылдайтын купон жеңілдікпен қажет. Менің бас аяғым бере алатын ақшам 300 мың теңге. Осы бағаға спа-салонды жеңілдікпен табамын деген ойдамын. 60 секундтық аукционда кім жеңіске жетеді? Қызмет көрсетушілер клиентіміздің талабынан шығала ма? Бірге тамашалайық. Бонустар есебінен біз 290 мың теңгеге дейін жеңілдік жасай аламыз. Иә, біз 280 мың теңгеге дейін жеңілдік жасауға дайынбыз. Ол ақшаға барлық қызмет түрі кіреді. Бұлайша бағаны 275 мыңға дейін төмендете аламыз. Оған массаж, теріні тазалау, саунаға бару, бетті күту, маникюр қызметтері кіреді. Біз 265 мың теңгеге дейін жеңілдік жасай аламыз. Ол қаржыға барлық кешенді бағдарламалар кіреді. Бізді бұл тапсырыс қызықтырып тұр, сондықтан жеңілдікке барамыз. Клиенттен айырылғымыз келмегендіктен 255 мың теңге ұсына аламыз. Біз бір жыл бойына 250 мың теңгеге қызмет көрсете аламыз. Клиенттің арқасында оның достары мен туысқандары да келуі мүмкін, сондықтан 240 мың теңгеге дейін жеңілдік береміз. Біз 230 мың теңге көлемінде жеңілдік жасай аламыз. Меніңше бұл Астанадағы ең оңтайлы баға.
Бізге келу купонын 25-ке дейін қысқартсақ, 225 мың тенге деген бағасын аламыз. 215 мыңға тоқтаймыз. Бұдан әрі бағаны төмендете алмаймыз. Біз үшін сапа бірінші орында. Біздің ең соңғы ұсынылатын бағамыз 200 мың тенге. Меніңше бұл ең тиімді ұсыныс. Жоқ, бұлай жалғастыру мүмкін емес. Таласта Зарина мен оның тобы жеңіске жетіп, тапсырысты алды. Клиентпен кездескенше, бұл бизнесті жүргізудің қырсыры, қызығы мен шыжығы туралы көпшілік біле бермейтін ақпараттарды айтуға келісті. Аукционнан бас тартқан өзге қатысушылар болса, бақылаушы ретінде қалып, осы спа салон туралы ойларымен бөліседі. Бұл күні үлкен шаһарларда спа салондарының қатары артып келеді. Сәйкесінше, бәсекелестік деңгейі де жоғары. Клиентті бірден тартып, қызықтыру үшін бірінші кезекте салонның ішкі көрінісіне ерекше мән беріледі. Арнайы дизайнерлік жобамен көбіне шығыстық үлгіде бөлмелер өңделеді. Бірақ ең маңызды мәселе шеберді дұрыс таңдау. Біздің басшылық арнайы шетелге ұшып барып, сол жақтан тілді білуі, түр келбеті, басты біліміне қарай шеберлерді таңдады. Ал қалған косметолог секілді мамандарға қойылатын талап біреу. Кәсібилік халықаралық нормаларға сай тиісті білігінің болуы. Массаж шеберін дұрыс таңдау жемісті жұмыс жасаудың кепілі. Өйткені қызмет түрін ұнатса, бірінші рет спа-салонға келген қонақ кейін тұрақты клиент айналады. Осылайша компанияның өрісі кеңеймек, әр адамның қалауына қарай жеке бағдарлама әзірленеді. Ал тайландық мамандардың алатын жалақсы да Қатардағы маманнан жоғары, орташа 300 бен 400 мың теңге аралығында. Каждый клиент он должен подобрать себе мастера. Әрбір клиент өзіне шебер таңдауы тиіс. Әрине массаж біреу болғанмен тәсіл сан түрлі. Біреуге жұмсақ оқалаунау мүмкін, екіншілері керісінше қатты массажды сұрайды. Әркімнің өзінің үйренген маманы бар. Мысалы, егер ол шебер бүгін демалса, онда клиент келмей, оның уақытына ыңғайланады. Спа салонда кешенді бағдарлама қабылдау үлкен сұраныста. Өйткені ол барлық дене мүшелерін демалдырып, күтуге мүмкіндік береді. Орташа ұзақтығы 3,5 сағатқа дейін созылады. Бұл жерге бас сұққан әр адам құдды басқа әлемге тап болғандай күй кешеді. Кіреберістен бастап сананың тыныштандырып, жанды әуезгіге бөлейтін ән қойылады. Бірақ бұл қызмет түрін екінің бірінің қалтасы көтере бермейді. Кешенді бағдарламаның құны 10 мың тенгеден басталып, 25 мың тенгеге дейін жетіп жығылады. Ол бағаға массаж, теріні тазалау, саунаға бару, сонымен қатар бетті күту, стандартты маникюр мен педикюр қызметтері де кіреді. Бұлайша клиент барлық шеберге кіріп шығады. Спа салондарда мереке қарсаңында арнайы акциялар ұйымдастырылады. Жұртшылыққа жиі жеңілдік жасау арқылы өздерін жарнамалап, тұрақты келушілердің қатарын еселей, жан тыныштығы мен тән саулығын іздегендерге мұндай орталықтар таптырмас мекен. Бұл күні мұнда бас сұғатын ерлер мен әйелдердің пайызы теңескен. Статистика бойынша көбіне 25-35 жас аралығындағы адамдар ең жиі келетіндердің қатарында. Біз қазақтың қонақжайға сиеті осы жерде де болғанын қалаймыз. Шеберлеріміз тайландықтар болғандықтан, олар осы талаптан шығып, әрдайым клиенттерінің көңілінен шығуға тырысады. Жұлдыздың спа-салондағы бүгін алғашқы күні. Бағдарламаларымен танысып, алатын қызмет түрлерін белгіледі. Кейіпкеріміздің қуанышында шек жоқ. Өз ойлаған бағадан 100 мың теңге үнемдеді. Спа орталыққа бір жыл бойына келу үшін бар жоғы 200 мың теңге төледі. 24 кезет арнасының клиент үшін талас бағдарламасына рахмет айтамын. Мен ойлаған бағаға спа-салон тауып берген үшін. Өзге де көрермендерге айтатыным, осы бағдарламаға қатысып жеңілдіктерді алыңыз. Егер сіз де уақыт пен ақшаны үнемдеп сапалы өнім алғыңыз келсе, біздің жобаға қатысыңыз. Өтініштер 24 кезет арнасының ресми сайтына және біздің әлеуметтік желідегі парақшамызда қабылданады. Мен сіздермен қоштаспаймын, келесі көріскенше.